Жалғастырайық. Ортада көрініс, сыр шертеміз тарихтан. Тараз, Астана. Тараз. Достар, бұл біздің фантазиямыз. Осы көрініс арқылы тарихты алып кетуіміз мүмкін. Аспанда ұшып жүрген әуе шары. Бір қызығы, ондағы жастар әуе шарын дұрыс пайдалана білмейді екен. Жігіттер, әуе шарын өрлейтін газ бітіп қалды. Не істейміз? Сол бағана газ бітіп кетті, тамақ істеп, шай қойып. Газ бітіп қалды? Иә. Су! Су, жүрегім! Дейсің? Су! Үш минут кетір. Үш минуттаген не болады? Үш минуттаген мұхитқа құлаймыз, көп су ішесін. Ей, басқа, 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 ей! Газ бітейін деп жатыр, жігіттер! Суға құлап кетуіміз мүмкін, біз азақпыз. Аха. Біз құлағаннан кейін не болатынымызды білесіңдер ма? Не боламыз? Біз 1853 бөлшекке бөлінеміз. Жай шай айттым ба? Біз көп боламыз! Ей, жынсыңдар ма, басқа, амал! Амал бар. Аха. Шеге бар ма? Шеге, шеге, шеге бар, а? Аха. Ағаш бар. Ағаш бар. Қайық істемедік па? Шардың үстінде қандай қайығы болмайды, басқа амал, басқа амал. Мен білемін не үшін құлап бара жатқанымды. Бұл шардың ішінде ары кетсе үш ақ адам отыру керек. Ал біз алтыда алты адам отырып алдық. Кім кінәлі? Айбек кінәлі. Оның сүйегі ауыр, білесің бе? Екі адам орнына тұрды. Ей, не айтып тұрсыңдар? Сабыр, сабыр жігіттер, сабырлық сақтаңдар. Біз білесіңдер ме? Біз қазақ деген мал баққан елміз. Ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз. Ағасын аға деп, інісін іні деп танитын елміз. Ұстам, не болды? Аталарым көрініп жатыр. Аталарым қайыққа мініп кел деп жатыр. Айттым ғой, қайық жасайық деп сен. Ей, қоламандар. Басқа, басқа, басқа бір амал керек жігіттер. Қалай да болсын, бұл жерден бірден кеп шығып кету керек сияқты. Йо. О, Айгүл. Айгүл қалайсың? Ей. Ау, қандай Айгүл? Менің қызым ғой бұрынғы. Шағалаған ау. Дұрыс па сондай ғой енді? Ей. Басқа, басқа, бас ауырып кетті. Жігіттер. Бас ауырып кетті. Қазақпыз ғой. Отырып шай ішпедік па? Табылған ақыл. Давай. Ата. Ата, бір бата беріп жіберіңіз. Ал бата берейін. Қолдарыңды жайындар. Тоқтаңыз. Ата аяқта екі қыз қолын жаймай тұр. Қайсылар олар? Басқа, басқа. Біз жақындап келе жатырмыз. Жерге жақындап келе жатырмыз. Жігіттер, менде бір амал бар. Қандай? Масиги парашют, масиги парашют, масиги парашют, масиги кітап. Неге маған кітап? Қазақстанның әрбір мектеп оқушыларына кітап саны жетпей жатқанда, дәл осындай сауатсыздар кітаптан бас тартып жатады. Тоқташ. Ал. Сен парашютің қақты? Айта берейін ба? Айта бер. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Мен. Ей, тоқташ, қош келді. Құрмет достар, бұл біздің жай ғана фантазиямыз болды. Біз бәріне дайын болдық. Ал сіздер тосын сыйларға қалай дайын боласыздар? Келесі кездескенше. Тараз, Астана. Рахмет.